Биылғы түлектер таңдайтын мамандықтардың топ 10-ды анықталды. Жоқ.кз онлайн платформасының жүргізген зерттеуіне сүйенсек, IT, медицина және педагогика мамандықтары абитуриенттер арасында сұранысқа ие. Ал жұмыс берушілерге қандай мамандар керек? Еңбек нарығына сұраныс пен ұсынысты әріптесім Жәния Әбдібек бағамдап көрді. Жоқ.кз онлайн-платформасында 400 мыңға жуық түлек ұбытыда жинаған балының грантқа жетер-жетпесін анықтап көрген. Осы қызметтің көмегімен еліміздегі сұранысқа ие топ 10 мамандықтың тізімі жасалды. Тізімді экраннан көріп отырсыздар. Көшбасшы мамандықтар ақпараттық технологиялар, медицина, шет тілі, менеджмент, ақпараттық қауіпсіздік, аударма ісі, математика мұғалімі, медбике ісі, коммуникациялық технологиялар, биология пәні мұғалімі екен. Жыл сайын көп сұранысқа ие сала, ол педагогикалық сала, одан кейін дәрігерлік медицина саласы. Ал жекелей мамандықтарды айтатын болсақ, ең бірінші орында IT мамандығы, ақпарат технологиялар мамандығы. Одан кейін жаңағы шет тілін оқыту деген мамандық бар, сосын жаңа кейбір педагогикалық тағы мамандықтар бар, бұлар алдыңғы қатарда сұранысқа көп ие мамандықтар. Қазақстанда ең танымал мамандық ақпараттық технологиялар. Соңғы 2 жылда сұраныс 55%-ға өскен екен. Мамандар мұны пандемиядан кейінгі цифрландыру процесімен байланыстырып отыр. Пандемия цифровизация процесін тездетті. Оның үстіне IT саласындағы айлық ортадан жоғары 400 мыңнан бастап, бірнеше миллионға дейін баруы мүмкін. Бұрын сауатты мамандар шетелге кетіп қалатын, қазір бұл үрдіс өзгерді. Қазір бизнес өз қызметтерін цифрландыруға көшті. Бұл IT кадрларға деген сұранысты өсірді. Кадрлар ұсынысын көрдіңіздер. Ал еңбек нарығындағы жұмыс берушілер қандай мамандарды іздейді? Рекрутерлер түлектерді нарыққа қажет мамандықтарға баруға шақырады. Мысалы, мамыр айының көрсеткіші бойынша республикада 1300 мейірбикенің орны бос тұр. Елімізде күзетші автокөлік жүргізушілері, ауыл шаруашылығы мамандары да тапшы. У нас вот энергетиков не хватает хороших, производственников. Энергетиктер жетіспейді, өндірісте жұмыс істейтін мамандар аз. Қазір еліміз өндірісті дамытуға күш салуда. Өнеркәсіпте жұмыс істейтін мамандарға, инженерлер, технологтарға тапсырыс көп түседі. Оларды ұзақ іздеп қалатын кездер болады, дәрігерлер де көп керек. Бұл әлемдік үрдіс. Жоғарғы оқу орнын бітіргендердің 40%-ы оқыған мамандығы бойынша жұмыс істемейді. Кәсіп таңдауда әр 4-ші адамға ата-анасы ықпал етсе, 6%-на оқу гранттарының болуы, 4%-на достарының ұсынысы түрткі болады. Түлектердің 1/3-нен астамы мамандықты өз бетінше таңдамайды екен. Сонда мамандықты қалай таңдау керек? Профориентатордың кеңесіне жүгінейік. Мамандықты таңдау кезінде оны басқа адамдарға қарамау керек. Ең бірінші өзінен бастау керек. Бұл мамандық таңдаудың ең маңызды, яғни құпиясы, яғни бұл проблеманы іздеу. Яғни егер саған бір нәрсені мысалға жөндеуге, бір нәрсені өзгертуге егер ұмтылсан, яғни осы сфераға барған дұрыс. Екіншіден, әрине, осындай тесттер бар, яғни мамандықты таңдау кезінде өзінің характеріне байланысты таңдау керек. Елде мамандықты гранттарға бола таңдайтындар көп, яғни қай салада жеңілдік бар, сонда құжат тапсыратындар азаяр емес. Себебі әлеуметтік жағдайы төмен өңірлерде грант болашақта өмірден өз орнын табуға көмектесетін жалғыз мүмкіндік болып есептеледі. Өйтпесе көп атана жоғарғы оқу орындарына миллиондап оқу ақысын төлей алмайды. Жәния Әбдібек, Рачид Шүкірәлиев, Атамекен, Бизнес арнасы.